Казминерал сақтоғай компаниясы еңбекті қорғау және өндірісті қауіпсіздік бойынша жоғары стандарттарды сақтай отырып, мұз өндірудің озық технологиялары мен ең үздік халықаралық тәжірибелерін қолданады. Осы сала бойынша алдыңғы қатарлы жұмыс беруші ретінде жас мамандарға түрлі мүмкіндіктер ұсынуға әрқашан дайын. Осыған орай бірнеше бағдарлама іске асуда. Казминерал сақтоғай тымындағы ең жоғары технологиялық өндірістердің қатарындағы компания. Бүгінде өндіріс орны жас мамандардың кәсіби дағдыларды меңгеріп, жақсы маман болып қалыптасу үшін бірнеше бағдарламаны жүзеге асыруда. Соның бірі тағылымдама 2018 жылдан бастап жұмыс істейді. Жоғары және арнайы орта оқу орындарын тәмамдаған студенттерге заманауи технологиялық компанияға жұмысқа орналасуға мүмкіндік бар. Сама цель программы. Бағдарламаның мақсаты біздің компания жас мамандарға үлкен мүмкіндіктер ұсынады. Мұнда олар арқылы тағылымдамадан өтеді. Өндірістік учаскелерде жаңа технологиялар мен еліміздегі теңдесі жоқ жаңа жабдықтар бойынша білімі мен кәсіби дағдыларын дамытады. 2024 жылы бағдарламаға 643 тағылымгер қатысып, 470-і тұрақты жұмысқа ауысты. Ал 54 адам әлі тәжірибеден өтіп жатыр. Биылғы жылы тағы 113 адамды қабылдау жоспарланған. 2018 жылдан 2024 жылға дейін жоғарғы оқу орны және арнайы орта оқу орындарының студенттеріне 209 миллион теңгеге 117 грант бөлінді. Ал биыл 126,5 миллион теңге 23 грантқа бөлінбек. 2022 жылдың тамыз айында болған, мен тағылымгер программасы бойынша осы Казминералға жұмысқа түстім. Мен өз орнымды таптым деп ойлаймын, себебі менің жұмысым ол жаңа информация іздеу, әлемдегі жаңа модификацияларды іздеу, және де толықтай анализ жасау. Сонымен қатар компания жергілікті тұрғындарға арналған қайта даярлау бағдарламасын іске қосты. Бұл жерде ең басты талаптар ол біріншіден 3 ай Семей қаласында электротехнический колледжде жаңағыдай өзінің шайлық бағдарламаны өту керек. Одан кейінгі талап ол және де денсаулығы жағынан шектеулер болмау керек. Бұл осы талаптар орындалатын болса кандидаттарды қарастырып жаңа 3 айлық оқуға жіберілген. Олардың бітіргеннен кейін олар осында тағалымгер ретінде жұмысқа тұрынады. Олардың әрбірінің артынан бір бапкер, бір тәлімгер бекітіледі. Бүгінгі таңда 5 адам қайта даярлаудан өтіп, Казминерал сақтоғай компаниясына жұмысқа орналасты. Ал 9 адам қайта даярлаудан өтіп жатыр. Олар электрослесар, электргазбен дәнекерлеуші, слесар жөндеуші сияқты мамандықтарды меңгереді. Мұнда программамен кірдім. Осы сақтоғайдың тумасымын, тұрғынымын. Сон местный переквалификация местного населения осы жұмысқа орналасты. Қазір стажер қызметінде 3-ші ай қызмет атқарамын. 2021-2022 жылдары қабылданған тәлімгерлердің 80%-дан астамы еңбекке араласты. Казминерал сақтоғай кәсіпорны тағылымдама және қайта даярлау бағдарламалары арқылы өндіріс орнында тәжірибе жинақтап, еңбекке орналасудың тиімді жолын ұсынып отыр. Аслан Ертісбаев, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы.